Мынау ибалы келін боп жүрген бетпердеңді бір-ақ сәтте шеше салам, ұқтың ба? Сенің қандай жезөкше болғаныңды бәрі білетін болады, деді Абзал. Маған олай жасамашы, Абзал, өтінем, мені бақытымнан айырмашы, деп жылады Зәуре. Кәні, бері кел, деді де Абзал шалбарын жартылай шешіп, Зәуренің омырауын умаждай ұстап тұрғызып қойып, жәукемдей бастады. Зәуре еңіреп жылап тұрды. Шаруасын бітірген Абзал тез-тез киініп, бұдан былай жиі келетін болам, сұрағанымды осылай беріп тұрсаң, жолдас ештеңе білмейді, ал егер бір рет болсын қарсылық танытсаң, обалың өзіңе, деді де есікті тарс жауып шығып кетті. Ашық-шашық қалған